Беларусь Республикасының бас прокуратурасы халықаралық іздеу жарияланған төрт адамды Қазақстанға экстрадициялауға келісім берді. Мұндай өтінішті еліміздің бақылау органдары жасаған. Сұрау салынғандардың бәрі Қазақстан аумағында қылмыс жасағандар, олардың үшеуі Қазақстан, біреуі Түркия азаматы. Күдіктілер қылмыстық топ құрып, аса ірі көлемдегі экономикалық контрабандаға барған деп айыпталуда. Айта кетейік, Беларусь Республикасының құқық қорғаушылары экстрадицияланған төрт адамның барлығында қаңтарда қолға түсірген. Оларды Қазақстанға тапсыру екі мемлекет арасында арнайы бекітілген келісімнің арқасында мүмкін болып отыр.